ел жаңалықтарымен жалғастырамыз педагогтердің республикалық тамыз конференциясы басталды жиын 19-шы тамызға дейін жалғасып сол күні қортындыланат. ұстаздар екі апта бойы мектепке дейінгі орта қосымша техникалық және кәсіптік білім берудегі өзекті мәселелерді талқылайды балалардың құқығын қорғау және білім беру сапасын қамтамасыз ету жайы сөз болады сондай жаңа оқу жылының басымдықтары мен негізгі міндеттері айқындалады конференцияға педагогтар білім беру үздік жетекшілері сарапшылар мен ата қауымның өкілдері қатысады спикерлер дөңгелек үстелдер шеберлік сабақтары мен презентациялар өткізеді деп жоспарланған жиын барысында саланың үздіктерін оқу ағарту министрлігінің наградаларымен марапаттау рәсімі өтеді